Қандай покушениелер болды Мұхтар Жәкішевке? Енді былай открытый покушение болған жоқ енді, бірақ уже казатомпромда уже істеп жүрген кезінде тоже сондай келіп жүрді жұмысқа. Енді әр жақтарда неше түрлер болады ғой енді. Сондай ситуациялар болды. Келіп кәдімгідей. Мен енді мынау органда істегеннен кейін, мен алдында істеп кеттім ғой, мен 90 жылдан бастап органда істедім. Органда істегеннен кейін мен мынау бізде өзімізде айтады ғой, жаңағы рекетерлар дейді кезінде, жаңағы енді криминальный структурада көбісі біледі да, мен өйткені бәрімен жұмыс істегенмін кезінде. Сол структурада істегенмін. Сондықтан жаңа даже егер де біреулер келгенде де, даже біреулер сөйлессе де, мен даже мені бәрі таниды. Ну, енді көріп жүр, олар біледі. Мен қайда жұмыс істеп жүргенімді. Негізі телеканалдың жұмысы әрқашанда қиын ғой былай. Енді былайша айтқан кезінде енді даже жаңа айтасың ба, жаңа покушение деп айтып жатсың ба, мысалы покушение жасау үшін бірінші олар полностью тексереді. Бұның жанында кім жүр, қандай адам жүр, оққағардың өзі әртүрлі болады ғой. Жаңа біреулер қару ату жағынан, біреулер жаңағы спортсмен жігіттер болады, жаңағыдай мықты, олар изучать етеді бәрін түгел. А демек мысалға Мұхтар Жәкішевті өлтіргісі келсе, бірінші сіздер тексеріп қарайды. Иә, изучать етеді жанында, ақырыларын изучать етеді. Немен даже қаруланған, соған дейін изучать етеді олар. Бәрін түгел, оңды солды бәрін қарап, тектен текке құрдан құр, оларда бәрін ойлап істейді ғой, бәрін түгел. Текке қойып кетпейді ғой. Сондықтан бірінші ойлаймын енді. Көп жерде сол енді бұрынғы жаңа органда істегеннен кейін жаңа сосын білесің қалада жаңағыдай айтып тұрмын ғой, жаңағы рекетерлар кезінде біз жарысқа бірге қатысып жүрдік қой, сол рекетерлар балаларымен бірге. Біз бәріміз бір спортзалда жүрдік. Бәріміз бірге занимался, тренироваться етіп жүрдік. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсінем екен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пақ шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді, ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Қай рекетерлер олар? Кімдер? Ол кездерде енді анау Чеваниннен бастасақ, мен мысалы ол жұмыс істедім, сол Чеваниннен де жұмыс істедім мысалы рекетерлер. Чеванина деген кім? Чеванин деген двукратный чемпион мен армрестлингтен кезінде сол жаңа группировкалардың бір несі болған лидер. Одан кейін жаңағы рыжий алмаз дейміз, черный алмаз дейміз, солардың бәрімен жұмыс істедік. Жаңағы атаба дейді, одан кейін жаңағы баха киса дейді, жаңағы четыре братья дейді, бәрімен жұмыс істедік қой біз. Бірге болдыңыздар? Иә, бірге болдық, бірге жұмыс істедік. Өйткені біз кезінде тренировка жасап жүрген кезінде өзі қалада, өзі основной спортзалдар ғой жаңағы, мысалы мынау Динамо дейді, мынау сол біз Динамода тренировка өткіземіз. Сосын мынау Достық дейді спорт комплекс, сонда жаңағы бар, сол зал бар, не зал бар, жаңағы үстінде екінші этажында жаңағы бізде
жаңа неше түрлі кикбоксингпен дайындайтын залдары бар. Спорт комплекстердің бәрінде біз кезінде жүрдік. Өйткені бізде жұмыс сондай болды, сосын жаңа жарыс қатысып жүрдік. Содан кейін бәрін көріп жүрдік. Олармен бірге жұмыс істеп жүрдік. Сондықтан көбісі танитын болды. Танығаннан кейін көбісі біледі, кім жанында жүр, қандай адам. Енді абыройға байланысты. Абыройға да байланысты. Любой жерде абыройға байланысты ғой. Даже ол кездерде біздің клуб дегендер болатын, ночной клубтар. Казино, ночной клуб. Соларға барған кезінде өзі алдынан шығады бәрі түгел. Енді қалада жүрген жігіттердің бәрі, спортсмен жаңа не жігіттердің бәрі алдынан шығып амандасып жатады. Даже кейде бір рет болған случай. Ол кездерде бізде енді жаяу жүрген кезіміз ғой енді. Көшеде жаңағы мерседестер бірінен соң бірі, 600-тон мерседестер дейді ғой, бірінен соң бірі тоқтап жатыр жаңағы остановкаға. Сөйтіп қарап тұрсақ жаңағы ішінде жаңағы марқұм жаңағы Черный Алмаз деген жігіт. Қарамас. Иә, Қарамас. Сол келіп Талғат қалайсың деп келіп амандасып қолымды алды. Жаңағы сөйтіп мен құшақтап жаңағы жақсы жұмысың қалай деп сұрап. Енді біз кезінде бірге жұмыс істегеннен кейін олардың бәрі түгел бізге, бәрі бізге енді қолға түседі ғой жаңағы. Қолға түскен кезінде адамгершілігіне байланысты ғой. Біз енді органда істеп жүрсек те бәрімен бірдей қатынасып, бірдей жүрдік. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын, жаман атты аманат болсын, жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсінем екен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Біз онда ешкімді жаңағыдай ойбай сен жаңағыдай бандитсің или там шпионсың или там бірдеме деп қараған жоқпыз. Біз адамгершілікке қарадық. Оның кейін олар да адамдар, олар да бізге қарап, біздің адамгершілігімізге қарап, жаңағы даже сот қалып барғанда да, жаңағы ұстағанда да көп нәрселер болады. Мен мысалы өзім жаңағыдай қандай жаңағы задержание дейді ғой енді, бізде енді бұрынғы кезде айтып жатады, жаңағы ұсталады ғой олардың бәрі түгел. Ұстаған кезінде мен всегда өзім жанымдағы жігіттерге айтамын, біреудің бір затын алмаңдар, адал болыңдар, біреуге қолдарын тигізбеңдер. Үтік баспалдар арқасына? Жоқ, ондай деген біздің кезімізде. Басына пакет тигізбеңдер? Жоқ, ондай деген біздің кезімізде болған жоқ. Бізде кәдімгі мысалы өзімізді жаңағы өзіміз сияқты жігіттер, олар да ұсталып жатыр мысалы, ұсталады. Олар да мысалы, мен сондықтан мен ешбір жерде ойланбайды екенмін, ойланған да жоқпын. Өйткені мен артымнан келіп біреу ұрып кетеді екен, или жаңағы біреуге бірдеңе істейді екен, или біреулер маған бір жамандық жасайды екен деп мен ойлаған жоқпын. Өйткені мен оларға да сондай немен дұрыс көзқараспен қарадым да. Сондықтан олар да жаңағы сыйлайды, олар да жаңағыдай біледі кімнің кім екенін. Сен өзің жақсы спортсмен болсаң, олар да жақсы спортсмен жігіттер. Кездескен кезінде сәлемдер дүзу, сәлемдеседі, амандасады. Ал халайық, айтылған тұжырымдарға қалай қарайсыздар? Өтірік оппозиция болсын,
жаман атты аманат болсын. Жоғарыдағылар халықтың үніне құлағын серек асады. Ал бізге халықтың қалай ойлайтыны, болашақты қандай етіп көргісі келетіні маңызды. Себебі өзіміз де қара халықтан шыққанбыз, қара халыққа тиесіліміз. Өзіміз болмасақ, жалғыз қалармыз. Сондықтан өз ойыңызбен бөлісіңіз, шындыққа ат салсайық. Қазағым-ау, бұл ақпарат дұрыс па өзі? Пікірталасты көзқарас екенін түсінеміз. Кейбіреуі келісіп, кейбіреуі келіспеуі де мүмкін. Алайда шындықты ылғи ортасында табу мүмкін деген еді шығыс философтары. Ал біздің ойымызша, шындықты ой көкірегі ояу халық қана қалыптастырады. Себебі халық бәрін біледі. Бірақ Нұрбот Тоқаевтың құлы болмау керек. Егер сіз еркін ойлайтын адам болсаңыз, комментарийге жазып кетіңіз. Мәссаған, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Өз ұстанымымды әлі толық шешпедім. Бір жағынан бұл адамның айтқаны да шын сияқты. Бірақ біздің өмірді ол көрді ма десеңші? Қара халықтың зарығуын түсінем екен. Білімі зор болса да, өмірлік тәжірибе басқа ғой. Ол түсінбесе, біздің көрермендеріміз әлбетте түсінеді ғой. Достар, аға мен апалар, сіз өз ойыңызды ақыл айтқандай жазып жіберсеңіздерші. Біз жастар, көпті көрген үлкендердің ойын тыңдайық. Комментарийге жазыңыз. Пах шіркін, әдемі айтты ма? Әлде әдемі сөздің астары ондай керемет емес пе? Біз бұл кісінің не айтқысы келгенін түсінген сияқтымыз. Бірақ сіздердің де не ойлағаныңыз қызық. Билікті жамандауға барлық адамның шамасы келеді. Ал бір өзгеріс ұсынуды көбісі ұмытады. Қазағым, ондай болса ұсыныстарыңызды сіздер жазып жіберіңіздерші. Мәселені шешу үшін немесе жалпы тақырып бойынша айтатыныңыз бар болса, ұялмай пікіріңізді жазыңыз. Полицияда қызмет жасадым деп қалдыңыз, дұрыс қой? МВД-де қызмет жасадыңыз. Демек, сіз 90-шы жылдан 98-шы жылға дейін қызмет жасап отырсыз қой сонда? Иә. 23 жасыңызда 28 жасыңызға дейін қызмет жасадыңыз. Аха. Сіз майорсыз, егер майор. Майорға дейін алдыңыз. Звание майор алдыңыз. Аха, звание майор алғаннан кейін сіз сонда оққа қарап боламын деп өз бетіңізбен кеттіңіз бе қызметтен? Жоқ, онда мен оққа боламын деп өз бетімнен кеткен жоқпын. Бізде мынау спецподразделение служить еткен балалардың көбісін сондай жұмыстарға тартады негізі. Спецназ жұмыс дегеннен кейін. Өйткені біз жаңа қару, мен жақсы білеміз қарумен айналысамын. Сіз спецназ болдыңыз? Иә, спецназ жұмыс істедім мен. ОМОН-да істедім. Басында ОМОН-нан бастадық. Одан кейін спецподразделение, спецназ ашылды. ОМОН-ның ішінде спецподразделение ашылды. Мен айтып кетейін онда. Мына бізде ОМОН-да кезінде бір 500-ге жақын балалар Амон служить етті Амонның ішінде. 400-ден астам, 500-ге жақын балалар служить етті. Сол служить етіп жүрген кезінде мен сол Амонға жұмысқа келдім. Сол кезде демек сіз Мұхтар Еркіннің көзіне түстіңіз. Сол кезде, иә? Иә. Аха. Енді сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой. Мені осы қылмыс әлемінің серкелері де жақсы құрметтеп сыйлайтын, білетін деп. Сіздің қолыңызға сонда ол кісілер жиі түсті ма, қылмыс әлемінің серкелері? Сіздер оларды жиі құрықтадыңыздар ғой демек, иә? Оның ішінде бағанаға марқұм атаба бар, қаралмас бар, саралмас бар. Четыре братья дейді, жаңа киса дейді, бәрі бізде учетте тұрды ғой, бәрі тұр.